Ал сіздің бұрында түскен фотоңыз интернетте әлі күнге дейін сақтаулы болуы мүмкін екенін білесіз бе? Қазір бір керемет бір сайтты айтамын. Ол сайт 10-15 жылғы түскен бұрынғы фотоларыңызды тез әрі жылдам тауып береді. Ал сіз менің парақшама міндетті түрде тіркеліп, осы видеоны соңына дейін қараңыз. Гуглға кіргеннен кейін PimEyes деп жазамыз. Осы ашылған бірінші сайтты басамыз. Upload photos қа басамыз. Осыны басқаннан кейін сізге медиатека, осы жерде галереяңыздан фотоны таңдасаңыз болады немесе телефоныңыздан өзіңізді селфи қылып түсіріп жіберсеңіз болады. Мен қазір медиатекадан таңдайын. Қазір, мысалға, бір фотоны таңдадым. Осылай тіке түскен, түріңіз анық көрінген фотоны таңдаңыз. Добавить ті басамыз. Қазір процесс жүріп жатыр, көрейік қандай фотоны тауып беретінін. Осы жерде барлық жерге птичка ны қойып, келісіміңізді бересіз. Ал кеттік, іздеуді басайық. Бұл сайт маған бір ғана фото тауып берді. Сіз де өзіңіздің фотоңызды тексеріп көріңіз. Қай жылғы фотоларыңызды шығарып беретінін осы сайттан көре аласыз. Егер ақпарат пайдалы болса, барлық достарыңызға жіберіп, осы видеомен бөлісіңіз.